Батыс Қазақстан облысында ұзындығы 248 шақырым жол жөнделеді. Қазір көлік дәлізінің 55 шақырымы пайдалануға берілген. Бүгін аталған аймаққа индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі арнайы барып жолдың сапасымен танысты. Батыс Қазақстандағы күре жолдың 119 шақырымы көлік жүре алатындай жағдайға келтіріледі. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі тас жолдардың сапасын бақыламаққа Орал қаласынан Ресей шекарасына дейінгі Қасталовка мен Жәнібек ауылдарын жалғайтын учаскеге барды. Батыс Қазақстан облысы бойынша жұмыс 5 учаскеде жүріп жатыр. 5 мердігер ұйым жұмылған. Біз Қасталовка, Жәнібек елді мекендерінің арасындағы нөмірі 1-ші учаскеде тұрмыз. Қазір мұнда асфальтты бетонның бастапқы қабаты төселіп жатыр. Бұдан бөлек құзырлы ведомство басшысы Өнегей, Бисен, Сайқын автожолымен Хан Ордасы және Құрманғазы ауылдарын басып өтіп, Атырау-Астрахань бағытындағы жөндеу жұмыстарын көру үшін жолға шықты. Жол бойында мердігер компания өкілдерімен кездесіп, сапаға қатысты талаптардың орындалуын ескертті. Жұмысы жоспар бойынша орындалып келе жатыр. Сол себептен биыл былтырғы жолмен бітірген жолмен қосқанда биыл да 174 шақырым жолды көлік өтетін жағдайға жеткізуге тырысып отырмыз. Оны бітіруге дайынбыз. Қалған 60 шақырым жолдарды келесі жылы толығымен бітіреміз деп ойлаймын. Келесі жылы осы жолдар Қасталовка, Жәнібек, сосын Өнеге, Бейсен ауылдарында түгел жолдары толығымен бітіретін болады. Қазір Батыс Қазақстанда ұзындығы 248 шақырымды құрайтын жолдарда күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Аталған көлік дәліздерінің 55 шақырымы пайдалануға берілген. Бақтоптаева, хабар 24.